Қайырлы күн, қадірлі көрермен, бұл қиындықпен қызық кеш бағдарламасы еліміздің тарихына, ірі тұлғаларға, жалпы ерекше оқиғаларға сапар шегетін бағдарлама. Ендеше осы жолда бүгін бізбен бірге болатын қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Продюсер Сангер Жадо Сахи және де әнші Бақыт Шадаева, қош келдіңіздер. Қош көрдің. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Уайым бар ма? Қорқыныш бар ма? Жоқ. Менде бар. Біз андай адамбыз ғой, қолмен, іспен жұмыс істейміз да, өкінішке орай, енді кішкене IQ-міз мүмкін 9.99 шығар. Емін еркін отырайық, көңілді отырайық, және де үш айналымнан тұратын біздің бүгінгі ойынымызды бастайық. Бірінші айналым IQ диагностика. Асыл мен IQ диагностика айналымда біздерге әр түрлі салалардан сұрақтарды қоямыз. Бұл қандай салалар? Атап өтетін болсақ, бұл тарих, әдебиет, география, кино, музыка, спорт, жеке тұлғалар, денсаулық, технологиялар, жануарлар мен өсімдіктер деген сияқты. Әрбір сұраққа 4 жауап нұсқасы беріледі. Сіздер сұрақтың өзін және де жауап нұсқаларын тыңдап болғаннан соң жауап бересіз. Бірінші болып дұрыс жауап берген қатысушыға біз 10 ұпай беріп отырамыз. Неке шарттар осындай, қиын емес, өздеріңіздің білімдеріңізге қана сен мартасыздар, үн тартасыздар, және де жылдамдықты ұмытпаңыздар. Бірінші сұрақ география санатынан. Ғылымда тау жынысының жасын анықтау әдістері, салыстырмалы абсолюттік, абсолюттік жылдық, ғасырлық салыстырмалы, ондай әдіс жоқ. Ондай әдіс жоқ. Дұн ұсқасын таңдап отыр Жадоқаны. Бақыт ханым, қалай ойлайсыз? Онда әдіс жоқ сияқты еді, иә. Ондаша бетейік. Бақыт ханым дұн алысында, мен ондаша... Давайте, салыстырмалы абсолютті болайық. Яғни, анысқасы ма? Анысқасы. Жақсы. Дұрыс жауап. Болады, болады. Болды, мен жауаптарыңызды қабылдадым. Анысқасы, дұн ұсқасы, дұрыс жауап, анысқасы. Жадоқаны, оны пайсыздыкі. Келесі сұрақ. Тарихтан екен, Орбұлақ шайқасы қай жылы болды? 1542, 1643, 1744, 1845. 1643 жылы. Бұныс қасы қабылдадым. Жадо ханым. Жәдет, мен сонын қабылдадым. Сол тұрыс деп айтып жатыр. Сенден соғысын қалдығы тұрсын? Я, өткен, я, неге өткен сіздің оқығаныңыз көп, көргеніңіз көп. Қойш қайдаған айта бермен. Жарайды, бұныс қасы болса, бұныс қасы болсын. Бұл дұрыс жауап. Я, Бақыт ханым, 10 ұпай. Құтты болсын. Алақай, тамаша. Келесі сұрақ, әдебиеттен. Қобыланды батырдың тұлпары, Керқұла, Шалқұйрық, Байшұбар, Тайбурыл. Тайбурыл. Дұныс қасы. Бақыт ханым да біліп отыр, я Тайбурыл деп. Бірақ Жадо ханым жылда бірақ болды, сондықтан да 10 ұпай. Жадо ханым, сіздікі құттықтаймын. Келесі сұрақ кино тақырыбында. Мәжит Бегалиннің Артымызда Мәскеу фильмінде Бауыржан Момышұлының рөлін сомдаған актер кім? Шәкен Айманов, Кәукен Кенжетаев, Асанәлі Әшімов, Дұрыс Ноғайбаев. Мен мойымша Кәукен Кенжетаев. Дәл осы Бауыржан Момышұлының киносында сомдаған мен мойымша Дұрыс Ноғайбаев. Бақыт ханым, сіздің ойыңыз дұрыс болмады бұл жолы. Бұл жолы Жадо ханымның жауабы дұрыс болып шықты. Кәукен Кенжетаев. Актерлермен дұрыс болу керек екен деп па? Келесі сұрақ музыка тақырыбында. Реквием шығармасы. Ол Бетховеннің ең алғашқы туындысы, Бахтың ұзақтығы 12 сағаттық шығармасы, Моцарттың ең соңғы әрі аяқталмаған туындысы, Гендельдің өз өмірі туралы композициясы. Бахтығы шығар, мен ойымша соңғы. Мен ойлап отырмын, Моцарттың ең соңғы әрі аяқталмаған туындысы деп сияқты. Сыныс қасы. Бұл әрине дұрыс жауап, Жадо ханым. Оны бай. Спорт тақырыбында, иә. Қазақстанда 7-ші қысқа Азиада. Мен соңғы неге өткені Азиаданың киімін салтанатты кешін біз тіккенбіз. Сіздер соңына дейін тыңдайсыздар, одан кейін жауап бересіз. Мен қорқып отырмын да Бақыт ханым көріп кетеді ма деп. Мен сенің жылдамдығың келіп мен жете алмай отырмын шын айтқанда енді. Әлі жетіп үлгересіз ғой. Жарайды, бұл жолы мен сізді кешірейін Жадо ханым, 10 ұпай сіздікі. Бұл шынымен де дұрыс жауап 2011 жыл. Ендігі сұрақ тұлғалар тақырыбында. Мұхаммед Қанапия кімнің азан шақырып қойылған есімі? Шоқан Уәлиханов, Сұлтан Махмұт Торайғыров, Міржақып Дулатов, Әміре Қашаубаев. Шоқан Уәлиханов. Анысқасы. Жәрет, мен білмейді кем. Өйткені Бақыт ханым дұрыс жауап беріп отыр. 10 ұпай құтты болсын. Келесі сұрақ.
технологиялар тақырыбында. Facebook әлеуметтік желісін ойлап тапқан кім? Илон Маск, Билл Гейтс, Марк Цукерберг, Джефф Безос. Facebook Марк Цукерберг. Сол баққан тағы оны пайымызды. Келесі сұрақ жануарлар мен өсімдіктер тақырыбында. Әлемге әйгілі ерекше өсімдіктердің бірі қан сорғыш терек қай елден табылды? Ауғанстан, Вьетнам, Сербия, Үндістан. Мен Ауғанстан. Жақсы, ал сіз баққан? Мен Вьетнам деп айтайын енді. Жақсы, екі жауапты да қалдырдым. Сіз дұрыс жауап бердіңіз. Мен де Ауғанстан. Келесі соңғы сұрақ, осы айналымдағы сұрақ. Умбиликус дегеніміз не? Бактерия, медициналық құрылғы, кіндіктің ғылыми атауы, медицина көрігі. Медициналық құрылғы. Аха, бонусқасы. Бактерия сияқты, медицина құрылғы. Дұрыс емес. Дұрыс жауап осы кіндіктің ғылыми атауы. Сонымен бірінші айналым аяқталды. Дәл қазір бірінші айналымнан кейінгі ұпай санын білетін уақыт келіп жетті. Бірге көрейік. Біз дәл қазір екінші айналымға келіп жеттік. Екінші айналым бізде патриот деп аталады. Патриот айналымда біз еліміздің тарихына, еліміздің саясатына байланысты сұрақтарды қойып жатамыз. Екінші айналымды сенімен бастайық. Мынандай сұрақтар. Бірінші сұрақ. Алғашқы кезде қазақ атауының орнына қолданылған сөз. Түрік, үйсін, алаш, өзбек. Алаш деп не болып отырады? Енді үшеуін айтқан кезде мен де келсем алаш деп. Жадо ханым бірінші болып берді. Сондықтан да 10 пай, Жадо ханым. Жалғастырайық. Келесі сұрақ. 1995 жылдың 30 тамызында қандай маңызды оқиға орын алды? Алғашқы теңге ұсынылды, қазақтың тұңғыш ғарышкері әуеге ұшты, Қазақстан Республикасының рәміздері қабылданды, еліміздің жаңа конституциясын қабылдау туралы референдум өтті. Жадо ханым, соңына дейін тыңдаңыз. Кешіріңіз. Конституция күні ғой негізінде қабылданғанды. Иә, иә. Жадо ханым бірінші болды, сондықтан да оны ұпай Жадо ханым. Келесі сұрақ. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев жолдаған 10 басым бағыттың біріншісі қандай? Жаңа жұмыс орындарына шығу, халықтың табысын арттыру, сыртқы саясат, жемқорлықтың тамырын жою. Бонусқасы. Бонусқасы дейді Бақыт ханым. Халықтың табысын арттыру. Аха. Бұл шынымен де дұрыс жауап. Бірақ Бақыт ханым бірінші болып жауап бергеннен кейін 10 ұпай Бақыт ханым сізге бұйырып отыр. Осы сұрақта құтты болсын. Жалғастырайық. Қазақ хандығы тарихында елді ең ұзақ уақыт басқарған хан. Абылай, Хақназар, Жәңгір, Тәуке. Хақназар мүмкін. Мен де Хақназардың. Бұл әрине дұрыс жауап. Шынымен де бонусқасы Хақназар. 10 ұпай Бақыт ханым тағы сіздікі. Келесі сұрақ мынандай. Абылай ханды бала кезінде Сабалақ деп атаған кім? Төле би, Бұқар жырау, Уәли Сұлтан, анасы. А! Төле би. Жадонкі дұрыс деп ойлаймын. Жадонкі дұрыс. Иә, бұл өте дұрыс. Төле би, анасы дұрыс жауап. 10 ұпай Жадо ханым құтты болсын. Қазақстан Республикасы парламентінің төменгі палатасы қалай аталады? Мәжіліс, сенат, мәслихат, партия. Мәслихат деген шығар енді. Мәжіліс. Мәжіліс. Екі жауапты да қабылдадым. Дұрыс жауапты айтқан Жадо ханым. Ей, жарайсың қызым. Ұпай. Қазақстанда бірінші болып ашылған жоғарғы оқу орны. Алматы мемлекеттік медицина институты, Алматы зоотехникалық мал дәрігерлік институты, Қазақтың ауыл шаруашылық институты, Қазақ педагогика институты. Педагогика шығар. Бонусқасы. Иә, бұл шынымен де дұрыс жауап. Жадо ханым да біліп отыр. Бірақ Бақыт ханым бірінші айтқаннан соң Бақыт ханым 10 ұпай сіздікі. Құттықтаймыз. Келесі сұрақ. Еліміздің тарихи жерлеріне археологиялық және этномәдени экспедициялар жүргізуді қамтитын жоба қалай аталады? Сакральды география, заманауи Қазақстан мәдениеті, 100 жаңа оқулық, түркі әлемінің генезисі. Сакральды география. Аха, анысқасы. Анысқасы. Иә, Жадо ханым да Бақыт ханым да анысқасын таңдап отыр. Жадо ханым бірінші болды, бұл дұрыс жауап, сондықтан да Жадо ханым 10 ұпай. Келесі сұрақ тыңдайық. Қазақстан Республикасының қазіргі конституциясы қай жылы қабылданды? 91, 93, 94, 95. 95 үшін. Қай жыл қабылданды? 94, 95.
Бес. Бірақ Бақыт ханым үлгермей қалдыңыз. Жазу ханым бірінші болды. А, да, ой, 95-94 екеуін арасында шатысып қалды менде. 95, Жазу ханым, тағы да 10 ұпай. Осы айналымдағы соңғы сұраққа келгеттік. 1995 жылдың 30 тамызында қандай маңызды оқиға орын алды? 95 жыл 30 тамыз. Алғашқы теңге ұсынылды. Қазақтың тұңғыш ғарышкері әуеге ұшты. Еліміздің жаңа конституциясын қабылдау туралы референдум өтті. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері қабылданды. 30 тамызда 95 жылы конституция күні қабылданды. Заң конституция. Давай. Иә, бұл әрине дұрыс жауап. Бақыт ханым, 10 ұпай. Құттықтаймын. Мен де бітеймін. Мен жаңа қаздың жүріп жүрші мүмкін. Сіз жаңа бір өлең не ұлсаңшы бір сол не болып кетсін. Трендте өтіп. Жақсы, біз мінекей екінші айналымды көзді ашып жұмғанша аяқтап үйердік. Сонымен екі айналымнан кейінгі ұпай саны. Сонымен әзірше ұпай саны осындай болып тұр, бірақ біз жау жақсы білеміз, біздің көрермендер жақсы біледі. Соңғы айналымда жағдайдың түбегейлі өзгеріп кетуі ғажап емес. Соңғы айналым, мен сіздерге 10 сұрақтан оқиым. Яғни 10 сұрақ Бақыт ханымға, 10 сұрақ Жадау ханымға. Бұл сұрақ болғанда ол сұрақ емес, ол түрлі деректер, ғылыми деректер, түрлі қызықты ақпараттар. Астер солардың өтірігін не болмаса шындығын айтасыздар. Яғни, я немесе жоқ деп жауап бересіздер. Сонымен кімнің бірінші бастағысы келіп отыр? Мен бастаймын. Жақсы, олай болса сәттілік. Бақыт ханым, 1848 жылы Ниагар сарқырамасы 30 сағатқа тоқтап қалған. Жоқ. Иә. Иә, осындай жағдай шынымен де болған екен. 1979 жылы Пенсильвания штатында туылған егіз қыздардың есімін Пепси Кола деп қойған. Мүмкін. Иә, иә. Адамның жүрегі қанды 4-ші қабатқа дейін көтеретін қысымды жасай алады. Иә, деп жауап берейінші. Иә, бұл шын. Зажигалка сырынкеден бұрын ойлап табылған. Иә. Yeah. Иә. Испандық Анна Сатостың үш жүрегі бар, бірақ олардың тек біреу ғана соғады. Жоқ ау. Жоқ, әрине жоқ. Жүректі деген есіме. Найзағайдың жылдамдығы сонша, ол жер шарын секундта 8 рет айнала алады. Иә. Yeah. Иә. Yeah. Жаңа туған нәресте тек көк түсті ғана көреді. Жоқ сияқты. Жоқ, әрине, иә. Әлемде ең көп орындалатын ән Happy Birthday to You. Иә, иә. Бұл дұрыс әрине. Ол расында да солай. Келесі сұрақ. Араның екі ас қазаны бар, біреу бал үшін, біреу қорек үшін. Мүмкін. Иә, бұл шын. Әлемдегі ең семіз мысықтың салмағы 73 келі. 73 деген енді артықтау сияқты, 73 деген енді адамның да көп сонда. Сөйтіп, жоқ па? Жоқ, әрине жоқ. Сонымен Бақыт ханым, сізге дайындалған сұрақтар осымен аяқталды. О, деп енді Жадау ханым, дайынбыз ба? Жадау ханым, дайын болса біз дайынбыз. Дайын. Кеттік. Адамзат тарихындағы ең қысқа соғыс 1896 жылы Англия мен Занзибар арасында болған. Оның ұзақтығы 38 минут. Жоқ, конечно. Я. Или бар ма? Я сондай соғыс болған. 38 болған ба? 38 минут. Келесі сұрақ. Устрицалар өзінің жынысын ауыстыра алады. Иә. Yeah. Иә. Yeah. Телефонды ойлап тапқан Александр Белл ешқашан өзінің анасы мен әйеліне қоңырау шалмаған, себебі екеуінің де құлағы естімеген. Иә, естімейтін логика тұр. Қаш қалай болады? Давайте кеттік. Жыланның шаққанына қарағанда араның шаққанынан адамдар көп өледі. Иә. Иә. Омаха тайпасында қартайған өздігінен қозғала алмайтын ақсақалдарға қолтырауының етін берген. Жоқ. Жоқ. Бұғы өзінің мүйізіне шыбынның қонғанын сезе алады. Иә. Yeah. Иә. Yeah. Бірде бір елде әскери сәлем сол қолмен берілмейді. Иә. Yeah. Шын. Наполеон айлурофобия ауруымен ауырған, яғни мысықтардан қорыққан. Иә. Yeah. Иә. Yeah. Шоколадта иттер үшін улы зат бар. Мхм. Иә, бұл шын. Доллар жасалатын қағаздың 2% күмістен тұрады. Жоқ, ойбай қалай қағаз күмістен тұрады? Ай, жарайсың қыз вообще, өте мықты. Сонымен ойын аяқталды. Дәл қазір біз жеңіскеннің жеткенін білетін боламыз. Сонымен экранға дейін салайық. Мен қалып қойдым дейсің. Қым
қымбатты көрермен, біз қиын қызық кеш бағдарламасының марапаттау рәсімін бастаймыз. Біздің бүгінгі бағдарламамызда жеңіске жетіп отырған Жадо ханым. Жадо ханым. Құтты болсын. Өзің сармандаған кубаққа неке қолжетіп отырсыз. Бір апта болды. Арманды жүрген. Кеше түнмен ойландым, сосын бүгін Бақыт ханымға айттым, Бақыт ханым мен жеңіп айтты. Кубақпен бірге осындай мақтау қағазын сізге береміз. Бақыт ханым, сізге осындай алғысқа келіп қатысқаныңызға көп-көп рахмет. Қазір мен сіздерге тағы да мынандай бір жумаймыз ба шаймен? Әрқашанда бұл ең мықты сыйлық. Ал біздің бағдарламамыз осымен өз мәресіне жетті. Біз сіздермен келесіге дейін қоштасамыз. Ел арна арнасының эфирінде қауышқанша күн жақсы. Қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.